өмірдің мәні неде? Осы бір сұраққа әрбір кеудесінде жаны бар пенденің жауап іздейтіні анық. Әңгімемнің кейіпкері де дәл осы сұраққа жауап іздеп әлемге атайгілі болған ғұламаға келіпті. Ғұлама жігіттің сұрағын үнсіз тыңдап, қолына бір тостағанға толтырып су құйып ұстатыпты да, егер осы судың бір тамшысында төкпей шашпай менің бақшамда айналып келсең, саған сұрағыңның жауабын айтамын. Егер судың бір тамшысы төгілетін болса, жауап ала алмай келген жолыңмен кері қайтасың дейді. Айтқандай жігіт бір тостаған суды төкпей шашпай бақшаны айналып келеді. Жігіттің қолынан ыдысталған ғұлама жігітке не көрдің деп сұрайды. Сонда жігіт: ыдысымдағы судан басқа ештеңе көрмедім. Егер жан жағыма қарасам, суды төгіп алам ба, сіздің жауабыңыздан құр қалам ба деп, суды төкпеуден басқа ештеңе ойлауға мұршам болмады депті. Енді тағы бір шартым бар дейді ғұлама. Менің бақшамды енді өзің барып серуендеп кел, қолыңдағы ыдыссыз. Ғұламаның бау-бақшасы әлемдегі теңдесі жоқ әдемі жер болса керек. Бақшаны айналып келген әлгі жігіт таң қалып, қалайша мен осындай әдемілікті, ғажайыпты байқамағанмын. Ондай ғажапты көрмей, байқамай қалу мүмкін емес қой деп таңданыпты. Сонда ғұлама тұрып, сенің сұрағыңа жауап осы депті. Қымбатты оқырмандарым, мен бұл аңыз әңгімені бала күнімде естігенмін. Содан бері өмірімнің әрбір сәтіне осы аңыз әңгімені салыстырмалы түрде қойып көрем. Бірақ нақты бір қандай ғибрат, қандай ой түюге болатынын білмей жүрмін. Ой қосып, пікір жазып, осы аңыз әңгімеден не түйіндеуге болады? Жаза отырыңыздар.